Армысыздар, қадірлі көрермендер, бүгін біз қоғамда қызу талқыланып жатқан Францияда ұсталған оппозициялық саясаткер Мұхтар Әбіләзов жайлы әңгіме өрбітетін боламыз. Бүгін біздің студиямыздың қонағы белгілі саясаткер Қазақстан коммунистік партиясының бірінші хатшысы Ғазиз Алдамжаров мырза. Қош келдіңіз. Ғазиз аға, жалпы оппозициялық саясаткердің мінекей Францияда ұсталғанына бір жетіге жуық уақыт болып қалды. Өздерін оппозициялық партиямыз деп есептейтін саяси ұйымдардың жалпы демократиялық күштердің реакциясына қандай баға берер едіңіз? Бәрібірде деп айта алмаймын. Ой пікір болғысының айналасында әр уақыттарда бір бағытта көрінген жоқ әуелден де. Сосын енді үкіметтің үлкен жұмыс істеді ғой, осы 7-8 жылдың ішінде ең бірінші осы ұрлағанды осы болып шықты, жаңағыдай несі қателігі көп, бәрін отырғызған, ақша ұрлаған, бәрі де Әбіләзов болып, осы үкіметтің жаңағы газет журналдары, теледидар бойынша бұл кісі халықтың майына құйды. Халықтың көбі сондықтан бұл кісі жаңағыдан ақша ұрлады, менің ақшамды алып кеткен кісінің бірі деп санайды. Сондықтан мына демократиялық партиялардың арасында сондай көзқарас әртүрлі. Біреу сыйлайды, біреу сыйламайды. Біреу қорқады, біреу сыйласа да көрсетпей сыйлайтын, өйткені үкімет үкімет жек көргесін, бұның бәрі де өзі жек көргендей болады. Мәселе кімнің ақшасын ұрлаған деп емес. Мәселе бұл кісіні жаңағы партия Назарбаевқа қарсы шыққаны. Қарсы шығып жаңа осы саяси мына партиялардың жаңа көмек көрсетуімен байланысты. Сол болашақта жаңағы кімнің Назарбаевтың отырған жаңа орны таласуымен байланысты. Сонымен туып отырған әңгіме. Шетелге біреу шығарып жіберген жоқ қой. Шетелге рұқсатпен кетті. Ол сол кезде оған ешкім кінә таққан жоқ. Егер де жаңағыда кім үнсіз түнсіз жүргенде өзінің байлығын пайдасын көріп жүрген кезде халық дүндемеген болар еді. Бүгін неде билікте отырғандар дүндемеген болар еді. Егер жаңағы халықтың ақшасын ұрлады, сол үшін жаңағыда біз артынан қуғынға салып жүрмін десе, онда ақшаны қазақтың бүгін ана бүтін ипотечниктердің ақшасын алып кеткен, ақшасы үйлерге пәтерсіз жүрген кісілердің бәрін олар неге оны ұстап отырғызбайды? Мысалы Терещенко дейсіз ғой. Терещенко осының басқалардың бәрінен ұрлап отыр, бәлем 10-20 мың кісі жүр ғой далада. Ақшаларын беріп оны ақшасын да қайтара алмайды, пәтерлері де жоқ. Интернетте әрине ресми емес, Әбіләзовты ұстау үшін ақорда 100 миллион евро ақша жұмсады деген ақпарат тарады. Сіздіңше бұл қаншалықты шындыққа? Менше ол 100 миллион ақша емес шетелге. Сіз ана Англияда болып отырған соттарды қараңдаршы. Әлгі кім соттасқан кезінде әлгі Россияның олигархы қанша миллиондаған адвокаттар ақша алды. Бұлардың бәрі де сол жақтан кісілердің адвокаты жақтан алып отыр. Сосын Франциядағы, я болмаса жаңағы Англиядағы, я болмаса басқа елдердегі тегіне тегін істеп отыр дейсіз бе? Демек бұдан да көп ақша төленуі мүмкін дейсіз бе? Менше бұның түпті ол жаңа 100 миллион емес, одан да миллиардқа да жақындап қалған ақша. Егер осы 7-8 жыл күресумен келе жатқан ішінде кім барған жоқ, шетелге бармаған кісі жоқ, зерттегімеген кісі жоқ, алмаған адвокат жоқ. Соның бәрін санаңдаршы. Мұхтар Әбіләзовтың үстінен Ресейде, Украинада, Қазақстан және Қырғыз Республикасында қылмыстық іс қозғалды. Осы жуырда тағы да ресми ақпарат тарады. Ол кісінің үстінен қылмыстық істер Кипрда, Венгрияда, Ирландияда, Финляндияда, Латвияда да қаралып жатыр деген. Жалпы сіз таныссыз Мұхтар Қабылұлымен, ол кісі жалпы қандай адам? Мен білмеймін, қазір дүние жүзінде мен білетінім сорыс ет бай адам. Сол жаңағыдай ақша табудың жолын білетін. Ал соның несінде соған салыстырар кісі жоқ еді. Енді бұл кісіні бүгін Әбіләзовты бүгін сол сорысынды жоғары етіп көтерейін деп отыр ғой. Мен ондай алып батырған Әбіләзов сондай ақыл ой, я болмаса сондай жаңағыдай ақшарлаудың жолын істеді дегенге мен өз басым сенбеймін. Біреуде бүгінге дейін егер де Қазақстан әңгіме көтермегенде бұл әңгіме бүгін көтерілмеген болар еді бір елде де. Бұны көтергізіп отырған біздің өздеріміз. Ал өйткені жаңағыдай қайткенмен елге көрсету керек мынау жау
Өйткені ол жаңа қайткен оппозицияларға көмегін беріп отырғаны бүгін жасырын демес, бәрі де білет. Сол біліп отырғаны, егер де жаңағы да қайткен менен қосықсыны отырғысып, жаңағы да отырғысақ, мәселе өзіне-өзі шешілет, ертең ақша беретін кісі болмайды оппозицияға. Оппозицияның үні сөнеді деген әңгімені айтып отырған, істеліп отырған іс қой бұның бәрі де. Біздің елбасы мақтаныш етеді ғой. Мен көп кісіні тәрбиеледім, ал сол тәрбие жастарды тәрбиеледім, жолға салдым деген әңгімені көбірек айтады. Сол кісінің өзін тәрбиелеген адамы осы білесіз бе? Мақтаныш жасағанда, сол уақытында мақтаныш жасағанда білемін бұл кісіменен. Жаңағы біздің елбасын. Сондықтан енді қалай тәрбиеледің, қалай бағыттарың, кісілер болашақта үйде жаңағы мына басшылар бәрі сондай сол бағытта бара-бара сондай бағытта сол тәрбиелеген жолмен жүреді. Бұның сүт басқадан жоқ, егер де бұл кісінің кемшілігі болып жатса, кемшілігі сол кезде осы біздің үкіметте істеген уақытынан басталды. Егер де елбасы болып, басқалар болып, тәртіп ұстаған болса, ұрлатпай, халық үшін жұмыс істеңіз, қазағыңыз үшін, елің үшін жұмыс істеңіз, ұрлауды қойыңыз деп, сол кезде қойылған кезде Әлиев те болсын, Қажыгелдин де болсын, мына Кімәбіләзов те болсын, бәрі де мына тұрған қазақтың азаматтары болған болар еді. Осы жігіттердің жолынан тайдырған, осы отырған билік. Жақсы болсын, жаман болсын, бүгін Жанғыз Әбіләзов қалай болса да, бүгін қайткен менен де осының кісінің репорт істеп отырған жұмыстарының көбінің кемшіліктен көрсетіп тұрған сол кісі. Ресми Париж Италияның сабақтарын алады деп ойлайсыз, өйткені Шалабаева ісінен кейін Римде саяси атмосфера өзгерді. Италияның бүгінгі жаңа болып отырған процестерге қарайтын болып отырсақ, Европаның көбіне еліне кішкентай бұл бір берілген сабақсы қалды. Ал соған қарап ойлайтынымыз, қайткенмен енді бұны жаңағыдай Украинаға бермес деп ойлаймын. Ғазиз аға, біз білеміз, бізде саяси террорлар болды Қазақстанда, жүйелі оппозиция да жойылды конституция аясында билікпен таласатын. Соның есесінде президенттік партиялар күшейді қазір. Енді қуғындағы оппозицияға да билік тұсау салып жатыр. Бұл нені көрсетеді? Биліктің күштілігі ме, әлде Қазақстандағы демократиялық күштердің әлсіздігі ме? Біздер бір түсіну керек. Біздер кейде ой оппозиция жаңағы күші жоқ, оппозиция анау, оппозиция мынау дейді. Оппозиция жүрген тоже кісілер. Оларында жаны бар, оларында жанұялары бар. Ал оппозицияда жүру ол оңай емес. Әркімнің қолынан келмейді. Көбі үйде отырып жаңағыдай ақыл үйретеді. Егер де бұл ақыл үйрететін орнына келіп қасымда оппозиция қатарына қосылатын болса, біз мысалы бүгін Қазақстанда өмір басқаша болған болар еді. Біз қазақ халқы өзімізді өзімізді қорғап отырған жоқпыз. Өзімізді болашағымызды қорғап отырған жоқпыз. Неге қорғаймаймыз? Ал жақсы Әбіләзі жаман болсын. Аронды неге қорғамаймыз? 18 жылға отырған. Не үшін отыр? Ол өзінің үй пәтері үшін емес. Қазақтың азаматтарының пәтері үшін бұны кінә тағып, бұны 18 жылға отырғанда. Неге халық көтеріліп аронды неге қолдамайды? Қарапайымдылар. Кім біз көтерілдік пе? Қорғадық па? Көшеге шықпай қояйық. Халық болып өзіміздің пікірімізді көрсеттік пе? Қоғам өзі енжар дейсіз ғой. Сол ғой. Біздер сондықтан оппозиция жоқ деп айта алмаймыз. Халықтың өзі бүгін оппозиция. Сен қазір осы шығып көшеден жүріңізші. Сіз осы менікі бәрі дұрыс, менікі бұл өмірім жақсы, мен біреуге кішкене кінә тақпаймын. Бәрі мен жаңағы менің ойымдағыдай деп айтатын кісі таба алмайсыз бүгін. Сондықтан бізді жаңа баса бергеннен ештеңе шықпайды. Егер де үкімет билікте отырғандар өзінің болашағын ойлайтын болса, осының бүтін ауырудың бәрін көрсетілу керек. Соның жаңағыда көріп, жаңағыда емдеудің жолын табу керек. Сонда ғана қоғамның болашағы бар. Бас уақытта ол ештеңе болмайды ғой. Уақыт бөліп сұрақтарымызға жауап бергеніңізге көп-көп рахмет. Аманшылықта жолығайық. Рахмет.